Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев парламент палаталарының бірлескен отырысында Қазақстан халқына жолдауын жариялады. Президент қазіргі таңда үкіметтің алдында ауқымды міндеттер тұрғанын атап айтты. Біз алдымызға биік мақсаттар қойып отырмыз. Өздеріңізбен бірге жаңа Қазақстанды құруға кірістік, деді президент. Мемлекет басшысы қасіретті қаңтар оқиғасына айрықша тоқталды. Ол мұндай жағдай енді ешқашан қайталанбау үшін мемлекет тарапынан бәрі жасалатынын және қанды қылмысқа жауаптылар тегіс жазаланатынын атап айтты. Во время событий трагического января и последующего режима чрезвычайного положения за различные правонарушения были задержаны. Қасіретті қаңтар оқиғасы мен төтенше жағдай кезінде әртүрлі құқық бұзушылық жасаған үшін 2000-ға жуық адам ұсталды. Содан кейін мен бас прокуратураға олардың кінәсінің дәрежесін анықтау және мән-жай асқынбаған жағдайда ұсталғандардың жазасын жеңілдету жөнінде тапсырма бердім. Нәтижесінде көптеген азаматтар босатылды. Бұл ретте ауыр қылмыс жасағандар заң алдында толық жауап береді. Басқаша жасау арандатушылар мен популистерге кешіріммен қарау бұл жазықсыз қаза тапқандарға жасалған сатқындықпен тең. Поступить по-другому, пойти навстречу крикунам, провокаторам, популистам, значит предать память невинно погибших.